Жамбыл облысында әскерге енді ғана келген солдат өз-өзіне қол жұмсады. Аталған факт қорғаныс министрлігінің ресми өкілдері растады. Азамат әскери бөлімшенің 4-ші қабатынан секіріп кеткен. Сарбас осыдан бір апта бұрын ғана ан қабылдап, Қордай ауданы Гвардейский елді мекенге әскери борышын өтеуді бастаған. Қазіргі таңда марқұмның не себепті мұндай әрекетке барғаны белгісіз. Жауаптылардың мәліметінше, құқық қорғау органдары тергеу жүргізіп жатыр. Осыған байланысты және марқұм туыстарының тілегі бойынша басқа ақпарат жария етілмеген дейді жауапты ведомство. 82-796 әскери бөлімінің сарбазы казарма ғимаратының 4-ші қабатының терезесінен шығып суицид жасады. Жүргізілген реанимациялық іс-шараларға қарамастан 2021 жылдың 20 мамырында әскери қызметші есін жинамаған күйі қайтыс болды. Қорғаныс министрлігі марқұмның туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтады.